Қызылорда қаласының дамуын Түркістан облысымен салыстыруға болмайды. Қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев есептік кездесуінде осылай деді. Айтуынша, Түркістан облысына ел көлемінде қолдау көрсетіліп жатыр, дегенмен Қызылордада ауыз толтырып айталықтай жұмыстар көп. Биылғы жоспар өңір қаржысын 100 миллиард теңгеден асыру. Тақырыпты әріптесім Азамат Әуесхан тарқатады. Қала әкімінің қорытынды есеп беру кездесуі орталықта өтті. Бұған дейін 7 ауылдық округ пен 2 кенттің тұрғындарымен кездескен әкім бұл жолы да дәстүрден таймай Қызылорданың өткен жылы жеткен жетістіктері мен үстіміздегі жылы атқарылуы тиіс жұмыстар легіне тоқталды. Осы ретте Нұрлыбек Нәлібаев Сыр өңірінің астанасын рухани астана Түркістан облысымен салыстырмауды сұрады халықтан. Әлеуметтік желілерде Қызылорда Түркістан облысының тасасында қалып барады деген алып қашпа әңгімеге жауап берді. Елдің арасында әңгіме бар. Мына Түркістан керемет болып барады, бір жылдың ішінде біздің Қызылорда қалай деген сияқты оның қасында. Мына сол жағалауда да шығыстық үлгіде болады дегендер, ол қалай деген сияқты. Мен ағамызға жауап бердім, қазір де айта кетейін. Ол Түркістан елбасының проектісі. Оған бүкіл ел жабылып жатыр. Бюджеттен, нас фондтан қанша ақша бөліп атқанын білесіздер. А біздің Қызылордада ондай мүмкіндік жоқ. Оның барлығы қаражатпен жасалады. Сондықтан дұрыс түсіну керек. Әкім алдымен облыс орталығының әлеуметтік экономикалық дамуына тоқталды. Өткен жылдың басында 42,9 миллиард теңге болып бекітілген қала қазынасы жыл аяғында 77 миллиард 300 миллионға бірақ жетіп 80% артыпты. 8 миллиард теңгенің ауыл шаруашылық өнімі өндіріліпті. Ендігі меже қала бюджетін 100 миллиард теңгеден асыру. Жылдың басында бюджетімізді жаңа 70 миллиард теңгемен бастап жатырмыз. Жыл көлемінде ол нақтылан көбейетін болады. Жаңа 100 миллиард теңгеден асырсақ, оған көп деген жұмыстар, жаңа ағаларымыз айтып жатыр ғой, өзінің түйінін табады деп, түйінді мәселелер шешіледі деп. Соған барлық күш-жігерімізді саламыз, оған нақты жобаларымыз бар, мүмкіндіктеріміз бар, резервтер де бар. Бірлесіп өздеріңіздің қолдауларыңызбен жұмыс жасаймыз. Жол инфрақұрылымын дамыту қашанда өзекті мәселе болып қала бермек. Соңғы жылдарда 630 шақырым жолға орташа күрделі жөндеу қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, бұл мақсатқа 33 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Ал 500 миллион теңгеге қалаға қатысты кент, ауылдық округтардың көшелері жөндеу жұмыстары жүргізілді. Нысандарды көгілдір отынмен қамтамасыз ету жұмыстары да шеткері қалып жатқан жоқ. Бүгінде қаланы газбен қамтамасыз ету көрсеткіші 95% құрайды. Былтырғы жылы қала маңындағы Қарауылтөбе ауылының тұрғындары көгілдір отынға қол жеткізді. Айта кету керек, бұған дейін Тасбөгет, Белкөл кенті, Қызылжарма, Талсуат ауылдық округтері көгілдір отынмен қамтамасыз етілген. Биылғы жылы Ақсуат ауылдық округін көгілдір отынға қосу жоспарлануда. Шағын орта бизнес ел экономикасының жетекші күші екені даусыз. Облыс бойынша нақты жұмыс істеп тұрған кәсіпкерлік субъектілерінің 49% Қызылорда қаласына тиесілі. Жыл басынан бері өз қаражат есебінен 91 кәсіпкерлік нысан іске қосылып, жаңадан 501 жұмыс орны ашылды. Индустрияландыру картасы аясында 69 миллиард 270 миллион теңгеге 8 жоба жүзеге асып жатыр. Келелі жиын барысында жас кәсіпкер Ердәулет тың жобасын әкімнің жеке қабылдауына жазылды талқылау үшін. Ол не деді, тыңдап көрелік. Мен Қызылорда қаласында алғаш болып автокөлік бамперлерін өндіру цехін ашып отырмын. Мемлекеттен бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 1,5 миллион теңге қайтарымсыз грант ұтып алдым. Одан бөлек еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша кәсібімді кеңейту мақсатында 2 миллион теңге көлемінде 6%-мен жеңілдетілген несие алып жатырмын. Болашақта Шымкент қаласынан магазинімізді ашсақ деп отырмын. Әзірге 2 адам қамтамасыз етіп жатырмын. Егер осы жобам жүзеге асса, 15 адамға дейін адам жұмыс қамтимын. Әкім баяндамасын аяқтаған соң тұрғындарға кезек берілді. Алайда сұрақтар мен ұсыныстар қатары аз болды. Әкім мұны бұған дейінгі кенттер мен елді мекендердегі ұйымдастырылған кездесумен байланыстырды. Тұрғындар атқарылған жұмыстарға оң бағасын берді. Әкімнің жаңағы бағдарламасы бойынша өзім қанағат тұтып отырмын. Ризамын. Себебі мен осы Қызылорда қаласының тұрғынымын ғой. Кішкентайымнан білемін, қандай қала еді, қазір қандай қала. Жаңа тәуелсіздіктен көше ашылып, мінекей қаламыз көркейіп келе жатыр, әлі де көркейеді деген ойым бар. Мен мына Тасбөгет кентінде тұрамын. 47 жылдан бері осы жердің нанын жеп отын оттағанмын, аралдықпын. Ал енді менің ол келген уақытта небір замандар өтті, бәрін соның жеңіп міне 80 жасқа келдім. Алға қарай ұмтылуға нәсіп етсін.
қаланың әкімінің есебін екі жерде тыңдадым. Осыдан бұрын 101-ші мектепте тыңдадым, бүгін тағы да тыңдадым. Есептің бәрі өте жақсы. Осының бәрі біз көзбен көрдік, істеліп атқан жұмыстың бәрі рас. Бұл әсіресе мен жоғарғы баға берем. Бұл әлеуметтік салада көп жұмыстар атқарылды. Қала басшысының есебін мұқият тыңдаған облыс әкімі Қуанышбек Ысқақов жиын соңында сөз алды. Алдағы міндет өңдеу өнеркәсібіне басымдық беріп, экспорт көлемін арттыру. Құрметті қызылордалықтар, жоғарыда атап өткенімде 2019 жыл өңіріміз үшін жаман болған жоқ. Тау-кен өнеркәсібі өнімдерін өңдеуден басқа өңіріміздің әлеуметтік экономикалық даму қарқыны сипаттайтын барлық негізгі көрсеткіштері бойынша оң нәтижелерге қол жеткіздік. Инвестиция, құрылыс, үй беру көлемі бойынша сондай-ақ өңдеу өнеркәсібінде, ауыл шаруашылығы өндірісінде өсім қамтамасыз етілді. Шағын және орта бизнес даму үстінде. Өкінішке қарай соңғы 7 жылда қолданыстағы кен орындарының сарқылуына байланысты мұнай өндіру көлемі азайып келеді. Бұл жағдай өнеркәсіп өніміндегі көрсеткішке кері әсерін тигізіп отыр. Мұнай өндірудегі шығын салдарын жою мақсатында шикізаттық емес секторды дамытуға, әсіресе экспортқа бағытталған өндірістерді дамытуға күш салудамыз. Бұған дейін есте болса, үкімет басшысы Асқар Мамин Қызылорда облысын дамып келе жатқан 8 өңірдің бірі екенін атап өткен болатын. Ал облыстағы атқарылған шаруалар мен алдағы жоспарларды Қуанышбек Ысқақов 19 ақпанда тұрғындарға айтып бермек. Есептік кездесу Нартай Бекежанов атындағы академиялық музыкалық драма театрында өтеді. Азамат Әуесхан, Сырым Өтегенов, Бекболат Әбденов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.